Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға, келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, дос жарандар, нағашы жиен, сыныптастар, әріптестер мен көршілер. Сіздерді асқар таудай әкеміз Марат Ыбырайұлының 63 жас мерейтойы мен зейнетке шығуына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуыңызға шақырамыз. Той 2023 жылдың 4 қараша күні сағат 12.00-де басталады. Мекен жайымыз: Қандыағаш қаласы, Жеңіс даңғылы 19, Дастархан мейрамханасы. Той иелері балалары. Сіздерді асыға күтеміз.